Ана мен бала бағдарламасында елімізге белгілі танымал өнер жұлдыздарының, оның ішінде ана атанған нәзік жандыларды қонаққа шақырып, сыр бөлісетін дәстүріміз бар. Бүгін сол қонақжай студиямызда әнші жас ана Индира Елемес. Қош келдің, Индира. Қош көрдік, сәлеметсіз бе? Көңіл күйің қалай? Керемет. Шын айтқанда, сенің ана екеніңді естіп қуанып тұрмын. Бау беріп болсын. Рахмет. Ол қыз? Ол. Ол. Аты кім? Атын айта қойыншы. Жақсы. Қаншада сындар? Айлық па? Кішкентай әлі. Әлі. Кішкентай. Тамаша жаңалық. Мен үшін бүгінгі күннің жаңалығы болды. Өте қуаныштымын, бау берік болсын. Рахмет. Ал енді авторлық салат әзірлейм деген екенсің. Сонда ол өзіңнің ойлап тапқан салатың ба? Жоқ, мен ойлап тапқан салатым емес. Меркур деп аталады бұл салат. Авторлық салат. Меруерт және Құралай деген аспаздардың өздерінің ұсынған, иә? Салаты, иә. Яғни сіздің шаңырақтағы жиі дайындалатын салат деп айтсақ болады ғой. Осын бірінші рет қазір дайындайын деп тұрмын. Мен ауызашарда көрдім осы салатты, жегенде ұнап қалды. Және аспазға барып сұрадым, бұл қандай салат деген. Бұл менің авторлық салатын айтпайым айтайын деп ақыр көндіріп алдым айтуға. Аха, міне құрметті көрермендер, көрдіңіздер ма? Индира өзі жеп ұнатқан салатының тәсілімен бүгін біздермен бөлісуін деп отыр. Олай болса, мұқият қағаз қалам алып, түртіп отырыңыздар. Ең оңай. Сіздерді үйрене отырыңыздар. Олай болса, іске сәт, біз жұмыс жасап тұрып, сұхбатымызды жалғастырайық. Еттен бастаймыз, е, бірінші. Салатқа не қажет? Салатқа сиырдың еті, е? Сиырдың еті. Сиырдың еті. Жұқ несі де болса болады. Қайнату керек. Е, қайнатылған сиыр еті, не болмаса жұқ еті, жақсы. Және де шампиньоны. Агүршік. Агүршік. Қияр. Қияр. Перец. Қызыл және сары, немесе көкте бола береді, және де көк пияс. Сарымсақ, жақсы. Және де зәйтін майы, тұз. Зәйтін майы, тұз болды. Тамаша. Ал Индира жақынырақ таныса отырайық, қай жақтың тумасы боласың негізі? Мен оңтүстік Қазақстан облысы Арыс қаласының тумасымын, сонда туылдым. Негізі анам Қарағанды облысынан, әкем Жамбыл. Жұмыс бар, мен Арыс қаласына барып қалған, бірақ қазір анам Алматыда, Алматы қаласында тұрады. Әкем өмірден кеткен. Отбасында неше баласындар? Отбасында 5 қызбыз. 5 қыз, бәрі келді. Ол жоқ қой? Ол жоқ. 5 қыз тәрбиелен өскен үйде, ой бір керемет бір тәртіп, тазалық шығар, я? Я. Қаны еске ала отырайықшы, сіздің үйдегі бала тәрбиесінде не нәрсеге ерекше мән беруші еді, қатал болушы еді атаның? Бала тәрбиесінде. Мен әкемді 2 жасында болғанда мен әкем дүниеден өтті. Сондықтан мен әкем көрген жоқпын. Анамды. Анам енді әрине қатал тәрбие берді бізге. Тазалыққа өткені өзі медицина саласына жұмыс жасады. Әкем хирург болды. Тазалыққа сондай жақсы. Мені еркелетіп өсірді. Өткені мен... Үйдің кенжесісің ғой? Кенжесі емес, менен кен сіңілім бар. Ал өнерге жақыны өзіңсің бәл, де басқа да апалар? Өнерге жақыны мен ғана үйде. Анам актриса болғыс келген екен, арманы сол болған, бірақ өкінішке орай әжесі жібермеген. Сол анаңның арманын енді сен орындасын деп, сенің өнерге келуіңе ешкім кедергі жасаған жоқ қой, кедергі жасады. Мен негізі медицина саласында оқығамын, тамамдадым. А, негізгі жоғар оқуды медицина саласында оқыдың. Мәне қызық, аха. Бірақ... Енді ол жақта, ол салада жұмыс жасағым келген жоқ. Содан кейін қазір оқуға түстім, соны тәмамдайын бұйыртса. Қайда оқып жатсың? Жүргенов. А, Жүргенов. Не. Дұрыс. Енді қиярды аламыз, тұрайымыз осылай. Көлденеден тұрайымыз. Жалпы өнерге келуге не себеп болды? Өнерге келуге мен жалпы кішкентай кезімнен, мектеп оқитын кезімнен бастап, әнді сүйіп өстім, сіздердің әндеріңізді сүйіп өстім, айтатын мектеп кезінде Мұзарт, Розырбаева, Мақпал Жүнісова ханым. Ал енді қазір сәбиіңді бесік жырымен тербетіп ұйықтататын шығарсың? Иә, әлде-әлде. Бота Бейсенова ханымның әнімен. Алғаш ана атанғанда
қандай әсерде, қандай сезімде болдың? Не өзгер сәкелді саған? Ең басысы жылулық. Мейірім, мейірімге тола. Уайымдайым. Баяғыда енді уайымдайма жүре беретін еді қой. Қазір үйге асығам. Ал бала күтіміне көмектесетін көмекшілерің бар ма? Әрине, көмектесет, анам көмектеседі. Бірақ өзім қарайым толығымен. Балаңның болашақта кім болған қалайсың? Дәрігер болған қалаймын. Қалай дегенмен де дәрігер болған қалайсың, иә? Дәрігер болған қалаймын, иә. Хирург. Әкеңнің, өзіңнің әкеңнің жолын жалғаса деп ойлайсың ба? Жақсы. Тұздалған қиярды турадық, еттің үстіне, иә. Осы жеткілікті сияқты. Қазір енді шампиньонды тұраймыз. Ауылдың алтауызы деп бір ән шырқап тұрып ас үйде мына салатымызды дәмдесек, одан сайын бір дәмді болып шығатын сияқты ғой, қалай қарайсың? Жарайды. Бір әуелетіп әндетіп жіберейік. Шәмші қалдаяқтың әнін айтайын, арыс жағасында. Ал. Өзіңмен арыстың бойында таныстым, жайнаған гүлде қорбым сен, жағада тұрдың сен. Жаз еді күл күнде, қайдасың бұл күнде, сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Әй, бәрекелді. Мінекей ас үйде де, сахнада да, әніміз дайын тұрады әшейін, шырқап жібереміз. Иә. Ал енді Индира, жалпы әйел жас босанғаннан кейін, қай жағынан алып қарамасын, біраз босаңсып кетеді. Ол дене бітімі болсын, ішкі бір әлемінде барлық, тек баланың ғана қамын ойлап, баланы көргенде барлығын ұмытасың. Бірақ енді сақнаның адам болғаннан кейін үнемі жинақы жүруіміз керек. Бұл мәселеде қалай, жалпы проблема туындаған жоқ па? Мен жалпы негіз жүктілік кезінде спортпен шұғылдануды тастаған жоқпын. Үнемі спортпен шұғылданып жүрдім. Созылу, лестницамен жүру. Кішкене жүгіру, оның бәрін мен жасадым. Және де босанып болған кейін, 40 күннен кейін бастадым қайта. Қолға алдым. Бірден спортты қолға алдың, ә? Бірақ менде аса бір қатты білінген жоқ. Салмақ көп қосқан жоқпын. 1-8-7 килограмм қосқан шығарым. Одан кейін. Қандай жақсы. Сол спортына арқасында деп ойлаймын. Және де генетика ғой. Анам соншалықты қатты не емес. Өзі жинақ адам, иә? Өзі жинақ адам, иә. Енді ол өте жақсы екен. Және тамақтану жағында қадағалайтын шығарсың, иә? Диета арнайы. Жоқ. Ешқандай диета жоқ. Нанды жақсы көрем, бауырсақты. Бірақ толмайым дейсің ғой. Толмайым. Қандай жақсы. Керемет. Бір нәрсені уайымдасам, мен мысалға, бір нәрсені уайымдап қалсам, бір күнде демде асып қаламын. Сені не уайымдатуы мүмкін? Мысалға, сахнаға неге? Сахнаға бір әнім дайын болмай жатса, немесе киімім дайын болмай жатса, соны қатты уайымдаймын да. Сонымен бір күнде ондай басынан өткен, бір жақсы бір музыкалық премияға дайындалғанда, менің киім дайын болмай қалды. Және де ол премияда менің номинациям болу керек болатын. Женем ба, женбейм ба, әлде ұтылып қалған ба деп, соны қатты уайымдағаннан сенесіз ба, 6 килограмм асып кеткен ма 2 күнде. Яғни киімім маған үлкен болып, мен оны жылап оны көріп, одан сайын ол кезде қайтадан тігіп, сол кезде. Білмеймін енді, білінген жоқ. Ол стресс әрине, ондай жағдай менің де басымнан өткен талай. Бірақ ол өнер адамдарына, әрине біз халыққа білдірмеуге тырысамыз, дегенмен де ондай жағдайда өте бір ішкі дүниеңде, бір жан дүниеңде күйзеліс болатыны рас. Бірақ ол маңызды емес, иә? Маңызды ол жалпы халықтың ықыласы. Ал шығармашылығыңа ойсайық. Көптеген қарап отсақ, бейнебаяндарың шетелде түсірілген, иә? Неге Қазақстанда емес? Енді біз өнер жолын бастаған кезде сол шетелден бастадым мен бейнебаян түсіруге. Түсіріп. Өткені Қазақстанда мен таныс болған жоқ. Таныс болмағандықтан шетелге жүгінуге тура келді. Кейін
танысып, танысар пайда болған сон, мен қазір тек қана Қазақстанда түсіріп жүрмін бейне баяндарында. Продюсерің бар ғой? Продюсерім жоқ. Жалпы әншіге продюсер керек деп ойлайсың ба? Бастапқыда міндет түрде керек болады. Өткені біз қай бағытта жұмыс жасаймыз. Киімге де оның барлығына енді дұрыс жағынан жүру керек. Қателесіп қамау үшін менде болды бастапқыда продюсер. Музыкалықта продюсерім болды. Атқарушы да продюсерім болды. Қазіргенде енді продюсерге қатты мұқтаж емеспіз. Өзіміз көрдік, білдік, өстік. Қазір өзім жұмыс жасайым. Жақсы. Соны мен енді әзірленіп жатқан салатқа да бірер әңгімелеп айтып кетейік. Ет, еттің үстінен қияр туралды. Жоқ, бұл рет-ретмен болмаса да болады. Бірінші... Барлық осы тұрған... Тұрған жерден, қайсы оны айт содан бастай бересіз. Ингредиенттің барлығын турап, қосып араластырамыз. Жақсы. Енді қазір демалыстасың ғой, демек. Әлде жұмысқа кірістің ба? Жоқ, демалыста емесін. Демалыс жоқ бізге. 2017 жылдың аяғында, қараша айында, мен жеке кеш берген болатын, концертіне тур дейді ғой, қала-қала аралап, өзім туған жерімнен бастадым, Арыс қаласынан, және де Арыс қаласына туған жерге тағзым жасадым. Өзім оқыған мектепке, өзім оқыған сыныпқа барып, компьютерлық сынып ашып бердім балапандарға. Дамысын енді. Және де концерт бердік, Арыс қаласынан бастадым. Ол менің арманым болатын. Арманым орындалды, шүкір. Және Шымкент, Тараз, Талдықорған қалаларында концерт берген болатынмын. Енді соның жалғасы күз айында басталады, берсі. Жаңа әндер жазылу үстінде шығар. Және, жаңа әндер. Қай сазгер композитор, ақындармен бірлестіктесіңдер? Ғазизхан Шекербековпен бірлестіктеміз. Бауыржан Бимахан, Тасов Бағжан, көп деген сазгерлер. Құрманай Бақтиярқызы. Жалпы өзіңе қандай бағыттағы әндер, қандай тақырыптағы әндер көңіліңе, жүрегіңе жақын? Орындалған арман, мысалы. Қайғырған әндер ұнамайды маған. Сен кетіп қалдым, мен сен жоғалттым, мен сенен кеткім келеді дейін, ондай әндер айтпаймын. Бақытты көңілкейді жырлаймын. Көңілкейді жырлаймын. Тамаша. Қазір көк сарымсақ. Көк сарымсақ. Көк сарымсақты қосып, сонымен салатымыз дайын дейсің. Дайын, иә. Әрбір келген қонақтан біз осындай бір үйреніп отырамыз, үйренетініміз көп. Болды енді қазірламаның ерекшелігі де сонда. Кішкене ғана қосамыз. Кішкене тұз, және зәйтін майына қосамыз, иә. Тамаша түрі де әдемі болды шын мәнінде, өте. Ойымды. Ары тез. Тез дайындалады. Болт дайын біздің салат. Ал, құрметті көрермендер, мінекей Индира Елеместің дайындаған салаты. Меркур деп аталады. Авторлық салаты Меркур осындай болып шықты. Бұйырса, ауызашарда ауыз тиетін боламыз, Индира. Бұйырса. Я, көп-көп рахмет. Біздің көрермендерге тілегің болса, мархабат. Құрметті Хабар арнасының ана мен бала бағдарламасын тұрақты көремендері, сіздерге әрқашанда жақсылық тілеймін. Жүректеріңізде үміт өті ұялап, әрқашанда жаныңыздың жылулары сөнбесін, тек қана жақсылық болсын, бақытты болайық. Әмін, сағанда бақыт тілейміз, шығармашылық табыс тілейміз. Осылай әп-әдемі халқымен көрермендерімді қуантып жүр әрдайым деген тілекпен біз сұхбатымызды аяқтаймыз.